Коронавирус жұқтырғандарды қалай емдейді? Қатерлі дертпен күрестегі дәрігерлеріміз аурудан қаншалықты қорғалған? Тілшілеріміз елордадағы көпбейінді медицина орталығына барып, осы жағдайға көз жеткізді. Сөйтіп, COVID-19 жұқтырған науқастарды өз көздерімен көріп қайтты. Біз қазір дәрігерлердің киім ауыстыратын бөлмесінде тұрмыз. Мына жерде ақ халаттылар күнделікті душқа түседі, содан кейін барып, олар арнайы қорғаныш құралдарын киеді. Қазір барлық процесті басынан аяғына дейін көретін боласыздар. Шомылып, жеке заттарын арнайы бөлмеге қалдырғаннан кейін дәрігерлер міне осындай қорғаныш құралдарын киеді. Қазір біз мынадай аяқ киім киеміз. Шынымды айтсам, бұл костюмнің ішінде өте ыстық. Бірақ дәрігерлердің қауіпсіздігі бірінші орында әрине. Енді біз COVID-19 жұқтырған науқастар жатқан бөлімге баруға дайынбыз. Айта кетерлігі, дәрігерлер осындай қорғаныш заттарын киіп, күніне киім дегенде 4 сағат жүреді. Қалалық инфекциялық аурухананың жансақтау бөлімінде қазір 17 адам жатыр. 7 науқаста коронавирус расталған. Олардың 4-еуі жасанды тыныс алу аппараттарына қосылған. Науқастарды емдеуге білікті мамандардың барлығы тартылған. Ауруханада айлап қызмет еткен дәрігерлердің туғандарын көрмегеніне де біраз уақыт болды. Біз таңертең келеміз, жұмысты қабылдап аламыз, кірісеміз. Аппаратында бар балалар жатқан адамдарды бұрыншы қарап, олардың жағдайын қараймыз. Қан қысымын, қан құрамын талдау нәтижесін өзіміз бәрін жасаймыз. Кейбіреуін осарда, кейбіреуін ана зертханаларға жібереміз. Коронавирус жұқтырғандардан бөлек бұл ауруханада пневмонияның ауыр түріне шалдыққан науқастар бар. Дәрігерлердің айтуынша, оларда індетке шалдыққан болуы мүмкін. Бұл науқастардан арнайы сынама алынып, тексеруге жіберіледі. Пролечили мы более 1000. Жалпы қазір емханада 400-ге жуық адам бар. Эпидемия басталғалы 1000-нан астам науқасты емдеп шықтық. Өкінішке қарай түсірілім тобы барған сәтте жансақтау бөлімде тағы бір адам көз жұмды. Бірақ бұл оқиғаға байланысты әлі толық ақпарат жоқ. Сегодня умер человек? Да. От коронавируса? Да. Әрине, ресми ақпарат зертханалық тексеруден кейін ғана жарияланады. Бастысы, індет жұқтырғандар сырқатынан айығып шығады деген үміттеміз. Ғазиза Мұхамеджанова, Арман Ақшабаев, Хабар 24.